Жасым 38-де, тұрмыстағы әйелмін. Осыдан 3 ай бұрын болған оқиға. Біздер жұмыстағы келіншектер болып, бір жаққа бірге қыдыруды жиі айтатынбыз. Солай да үш қыз болып бірге Грузияға қыдыратын болып шештік. Екеуі де тұрмыстағы әйел, жастары 40-та. Біреу метис, орыс тілді қыз, біреуі таза қазақтың келіні. Аттары жасырын болсын, Оля мен Айым деп атай салайын. Солай май айында Грузияға ұшып бардық, қыдырдық, араладық. Ауылға кетуге бір күн қалғанда Айым «Кеттік, клубтарына барып, көңіл көтеріп, виноларын ішіп көрейік» деп ұсыныс жасады. Оля бірден келісе кетті, мен де қарсылық танытпадым, барсақ барып қайтайық деп бардық. Барып виносын іштік, биледік, көңіл көтердік. Сөйтіп таныс болды, қазақ жігіттерді кездестіріп қалдық, Ақтаудың жігіттері екен. Ал біз Алматыданбыз. Сол қазақ жігіттерімен билеп, кейіннен олар өздерінің столдарына қонаққа шақырды. Оларда үш жігіт еді. Есімдері Макс, Арман, Дастан. Грузиядан көлік таңдап, Ақтауға салып жіберумен айналасады екен. Екеуі бойдақ, тек Дастаны үйленген екен. Олар бізден жастары кіші, 29-30 шамаларында. Столдарында отырып бірге іштік, биледік. Виномен басталған ішімдік пивомен жалғасып кетіп жатыр. Мен өзімнің масайғанымды сездім, жанымдағы құрбыларыма қарасам, олар да масайған, қисалаңдап жүр екен. Кейіннен олар өздерінің жалдап жатқан пәтерлеріне шақырды, дальше сол жақта жалғастырайық деп. Мастықтың белгісінен ба, білмедік, бойдақ келіншектер секілді келісе кеттік. Күйеулерімізді ұмыттық сол түні. Сөйтіп бізді үш бөлмелі пәтерге әкелді. Кухняға отырып жалғастырдық шуды, әңгіме айттып, тарқылдап күліп. Уақытты жақсы өткізіп жатыр. Сөйтіп Айым «Мен шаршадым, ұйықтаймын» деп спальныйға кетіп қалды. Ұзақ отырмай артынша артынан Арман да ілесіп кетті Айымның. Клубта Айым мен Арманның әңгімесі қатты жарасып еді бірге билеп. Сөйтіп кухняда отырғанымызда спальныйдан Айымның ыңқылдаған даусы шыға бастады. Шыпылық деген дененің денеге тиіп жатқан даусы шығып жатыр. Біздер 5 секундқа үндемей қалдық та, Оля екеуміз бірі бірімізге қарадық та, мә деп күлдік. Бірақ та Айымның рахаттан алып жатқан ыңқылдаған даусын естіп, мен де қоза бастадым. Ал маған үш жігіттің ішінде Дастан ұнап қалды. Себебі өте сыпайы, джентльмен болып жүрді. Біздер көбіне батыстың жігіттері дөрекі деп естиміз ғой, бірақ та бұлар дөрекі болғанымен өте джентльмен екен, соны байқадым. Сөйтіп Айымның ух деген даусына менің астым ылғалданып жатыр. Бір кезде Дастан маған көзімен «Кеттік» деп ымдады. Мен бірден түсіндім жатын бөлмеге шақырып тұрғанын. Бірақ өтірік түсінбегендей мимикамды түсінбедім, қайда дегендей кейіп таныттым. Ол «Жүрші, шайтан ғой» деп жайлап өзімен бірге тұрғызып алып кетті. Сөйтіп коридор үстімен өтіп бара жатып, Айымның бөлмесінің есігі азғантай ашық тұр екен. Сығалап қарап өттім едім, Айымды итше тұрғызып қойып, Арман ұрғылап жатыр екен. Оны көргенге менің астым одан сайын ылғалданып, қатты қозып кеттім. Сөйтіп Дастан мені түпкі бөлмеге апарды. Мен өтірік аңқауланып, «Мені неге шақырдың?» деп сұрадым. Ол болса үндемеді да, бірден ернімен жабысып кетті. Мен тоқтаттым да, «Қой, олай болмайды, менің күйеуім бар» деп бірден берілмейін дедім. Бірақ өзім қатты қалап бара жатырмын. Бір шетінен ішін қорқыныш сезімі де бар, себебі мен күйеуіме бұрын опасыздық жасап көрмедім. Ол «Қорықпа, күйеуіңде, құрбыларың да білмейді, ешкімге айтпаймыз» деп мені көндіргісі келіп, тағы ернімен жабысып, бірден астыма қолын салып, астымды ұстайды. Содан ол астымның ылғалын сезіп, «Сен де бұны қалап тұр екенсің ғой» деп жымиды да, күштеп ерніме жабысып, жайлап шешіндіре бастады. Содан кейін мен де қарсылық танытпадым. Диванның үстіне құлай кеттік те, ішім киімді шешті. Ол жайлап менің алмаларымды сорғылып, денемді сүйгілеп жатыр. Ішімнен тездетіп бастаса екен, тездетіп тықса екен деп жатырмын. Тууға асығар емес. Бір кезде ішімнен сүйіп, жайлап астыма түсте, астымды сүйе бастады. Рахаттан денем босап, екі аяғым аспанға тік көтерілді. Ал ол болса тілімен астымды жалап, тілін астыма тыққылап жатыр. Бұрын мұндай деген нәрсені істеп көрмегем. Өмірдің рахаты осы екен ғой деп басым айналып жатыр. Үйленгені көрініп тұр, жасағаннан опыты баршылық екен шамасы, әйеліне жасап үйренген ау деймін. Менің күйеуім маған жасап көрмеген. Сондай рахат нәрсе екен. Күн тимесімді мороженое жалағандай жалап жатыр, ал мен оның шашын умаждап жатырмын. Бұл рахаттан кейін оның маған тездетіп кіргенін қалап жатырмын. Шыдай алмай шашын тартып, өзіме қартып, «Тездетіп тықшы» деп сыбырладым. Ол қазір деп мүшеқап киейін деп жатқанда, мен: «Киме, қорықпа, менде спираль бар, екі қабат болмайын», – деп кигізбедім. «Мен сені толықтай өзімде сезінгім келеді», – дедім. Ол жаймен өзінің аппаратымен күнтемесіме тығып жіберді. Тыққан кездегі рахатты сөзбен жеткізу қиын. Вино әсерінен бе, әлде әсерінен ба, білмедім. Кайфы ерекше болды, себебі мен бұрын ішімдік ішіп және жалатып жатып көрмеппін. Әлде күйеуім емес, бөтен адам болғасын болу да мүмкін, себебі мен күйеуімнен басқа басқа адаммен жатып көрмегем. Ол баяу қозғалып, шығарып салғап жатыр. Ал мен болса балқып, ләззаттың рахатына кіріп жатырмын. Мен: «Қаттырақ істеш», – деп құлағына сыбырлап жатырмын. Ол болса: «Асықпашы, мен сені қаттырақта, жайрақта ұрамын», – деп. «Сенімен ұзақ болғым келіп жатыр», – дейді де, «Маған тоңқайшы», – деп мені тоңқайтып қойып, ісін жалғастырады. Оның сайманы кіріп шыққан сайын мен ләззатқа қатты бөленіп жатырмын. Оның сайманы дәл менің күйеуімдікіндей екен. Ұзын да емес, қысқа да емес. Каждый кіріп шыққан сантиметрін сезіп жатырмын. Бір мезетте ол қатты ұрғылап, қарқынын көбейтіп, 2 минут жобасында ішіме бітіріп тастады да, құлады диванға. Мен «Уже болдың ба?» деп тоймай қалдым да, екіншісін сұрадым. Ол «Кішкене уақыт керек», – деді. Мен «Кішкене күтуге шыдайтын емеспін», – дедім де, салфеткамен сайманын сүртім де, ауызға ала бастадым сайманын тұрғызу үшін. Сорғылап жатсам да, сайманы тұрмай жатыр. Мастықтан ол «Кішкене демалып алайын, тұрады ғой», – деді. Онда мен жуынып келем деп, жалаңаш астымды жууға ваннаға кеттім. Коридордан өтіп бара жатып, Айымның бөлмесіне қарадым, әлі есіктері ашық екен. Олар да шаруаларын бітіріп болып, күліп әңгіме айтып жатыр екен құшақтасып. Ал ванна сол кухня қасында екен. Ванна кірейін деп, кухня есік жайлап ашып қарасам, Оля Макстың үстінде секіріп жатыр. Есікті жайлап жаптым да, ванна кіріп кетіп, астымды жуып жатырсам, Арман кіріп келді ванға. «Сен барсың ба ваннада?» деп тұрып қалды да, «Фигураң әдемі екен», – дейді. Мен жаңағы тоймай қалғаным бар болғасын, оған күліп, «Фигураң ұнаса, кел, ұрсай», – дедім. Ол «Кел онда, тоңқай», – деп мені өзіне қарай тартты да, сайманын бір екі уқалап жіберіп, тұрғызып тығып жіберді. Арманның сайманы Дастандікінен жуанырақ екен. Ол тыққан кезде тырсиып, астым созылғандай болды. Ол Дастандай емес, бірден қаттырақ ұрғылып, жылдамдықпен ұрғылап, шылпылдатып жатыр. Ал мен болсам ыңырсып, ләззаттың неше түріне жетіп жатырмын. «Тек тоқтамаш», – деп жатырмын. Ал болса «Артың неткен әдемі, мынандай жамбасты бірінші рет ұрғылауым», – деп ұрғылып жатыр. Емшектерімді мыжғылап жатыр. Оның алмаларымды мыжғылап жатқаны қатты ұнап жатыр. «Кеттік», – деп мені көтеріп алып, тағы да бос тұрған ортадағы бөлмеге апарды да, диван үстіне лақтырып, өзі менің үстіме мінді де шапты. Мен астында «Тек тоқтамаш», – деп жатырмын. Ол «Шаршап қалдым, сен мінші үстіме», – деп үстіне шығарып жіберді. Мен оның үстіне міндім де, барлық өнерімді салып секірдім. Бізде де опыт бар ғой, күйеуіме үстіне секіріп қалған бәлемін ғой. Арманға ұнау үшін барлық опытымды салып секіріп жатсам, Дастан кіріп келді есікті ашып. Бізді көріп, оның да желаниясы ашылып, сайманы қақ тұрады. Мен де қосылайыншы деп, алдыма келіп, аузыма сайманын салып жіберді. Арманның үстіне секіріп тұрып, Дастанның сайманын сорғыладым. Өзгеше бір сезім екен. Соның өзі бір ләзза екен. Бір уақытта Дастан «Кел, екі тесіктен көрейік», – деп артыма тыққысы келді. Мен «Жоқ, қорқам», – деп қарсылық таныттым. Ол «Қорықпа, зор болады», – деп мені көндіріп жатыр. Сөйтіп Арманның үстінде отырғанымда, Дастан түкіріп, сайманын ылғалдады, жайлап артқы тесігімнен тығып жатыр. «Құрттай ұшы кіргенде ауыртып жатыр», – дедім. Шынымен аштады екен. Ол сосын жаймен түкіріктеп бір саусағын тықты, норм, ауыртпай кірді. Кірген кезде жайлап ұнай бастады. Сосын жайлап екінші саусағын тықты. Екі саусағын әрлі-берлі қозғап, артымның тесігін үйретіп жатыр. Саусағын шығарды да, сайманын жайлап тықты. Мен «Не болды, толық кірді ма?» дедім. Ол «Иә» деп жайлап әрлі-берлі қозғала бастады. Ол қозғалған кезде өзгеше бір сезім болды. Астымда Арманның сайманы, артымда Дастан сайманы, екеуі жақтан қозғалып ұрып жатыр, мен айқайлап шылқып жатырмын. Екеуі де бір-бірімен қалысар емес, жылдамдықтарын артырып жатыр. Дастан «Бұл түнді өмірімде ұмытпайтын шығармын. Артың тар екен», – деп ұрғылап жатыр. Екі құйрық майымды қысып алып, Арттан сайман кірсе, алдыда тар болады екен деп Арманда мәс болып ұрғылап жатыр. Өмірінде опасыздық жасап көрмеген әйел екі еркектің ортасында ләззаттың шыңына жетіп жатыр. Өмірде барлық нәрсе болады екен ғой деп балқып, дірілдеп жатырмын. Астымда Арман алмамды сорғылап жатыр, үстімде Дастан желкемді сүйгілеп ұрып жатқанда, дірілдеп тұрып алып сиіп жібердім. Арман сайманын суырды да, қолымен астымды қозғап-қозғап, бітіріп алғаныма көмектесті де, қайтадан тығып жіберді де, тағы да ұрғылап жатыр. Көп ұзамай екінші рет бітіріп алдым да, болдым деп құладым. Маған тиіспеңші, мен болдым деп. Солай жатырғанымда ұйықтап кетіппін. Содан көп ұзамай оянып кеттім. Бір қырыммен жатыр екенмін, біреу құшақтап алып ұрып жатыр екен. Қарасам, Макс екен. Жай ма деп итеріп жіберіп, атып тұрдым. Ол: «Не болды, Жансая, саған?» – дейді. Бұл менің өтірік есімім, негізі атым басқа. Мен айттым: «Басың жасай ма?» – деп. Ол болса: «Өзің рұқсатыңды бердің ғой», – дейді. Оказывается, мен ұйықтап жатқанда ол келіп: «Жансая, ояусың ба? Екеуміз де көрмедік па?» – деп сұрапты. Ал мен мастықтан ба, әлде ұйқылау ояу ма, білмеймін, «иә» деппін. Сосын айттым: «Қойшы, Макс, жатуға желание жоқ», – деп айттым да, кухняға кіріп кеттім пиво ішу үшін. Кухняда Оля мен Айым отыр екен, күліп, мені әңгіме қылып. Кухня кірсем, Оля күліп ақты маған деп күледі. Не болды десем, Айым айтат: «Барлық еркекпен болып шықтың ғой, қайсысы ұнады?» – дейді күліп. Сосын: «И, қойшы, барлығы да бірдей сайман ғой», – дедім. Сөйтіп таңға дейін іштік. Таңға жақын бәріміз де ұйықтап қалдық, мен Дастанның қасында жатып ұйықтадым. Ертесіне ұйқыдан тұрғанда уже саумын, мастық тарқаған. Жігіттердің беттеріне қарауға дәтім жоқ. Ұялдым жаман. Сөйтіп олар: «Бүгін сендерді біз қыдыртамыз, келіссеңдер егер», – деді. «Уайымдамаң, расход бәрін өзіміз көтереміз, кешегі түннің рахметі ғой», – деді. Сосын қасымдағы қыздар келісті. Мен де «иә» дедім. Жалғасы бар. Ұнаса, коммент.